Қайырлы күн достар, бұл Медикон білім арнасы, сіздермен бірге Әлихан Ғаниұлы. Бұл видеоны мен колледждегі студенттеріме арнап жазып жатырмын. Егер басқаларға да пайдасы тисе, өте қуаныштымын. Бүгін біз СЛР, яғни жүрек өкпе реанимациясын жасап үйренетін боламыз. Қазір клиникалық ситуацияға жақындатайын. Ең бірінші әрбір қадамның жасау мақсатын түсіндіріп өтемін, потом соңынан басына жасап көрсетем қаршы. Так, сіздерде бұл стандартты өткен ситуация беріледі. Сіз білімі бар, медициналық білімі бар, фельдшер мамасы және көшеде келіп бара жатып, жерде жатқан адамды көріп қаласыз. Енді олардың берген ситуация солай. Аптеканың жанында 7 жастағы әже құлап қалды. Жатыр жерде ес-түссіз. Сіздің алғашқы көмек әрекетіңіз қандай болады деген сұрап келетін болады сіздерге. Естейміз, ең бірінші кезекте біз алыстан уже көрген кезде сразу айналаға мән береміз және өзіміздің қауіпсіздігімізге көз жеткіземіз. Ашық тоқ көзі, тағы ғимарат құлайын деп тұрған жоқ па, төбеден немесе жерден, мысалы жерге түсіп кету, төбеден бірден құлап кету қаупі жоқ па, соған толық көз жеткізіп алған соң ғана жүгіріп науқастың қасына келіп жақындаймыз. Ал егер де бір қауіпті сезсеңіз, ең бірінші кезекте МЧС-ке звондап соларды шақыру керек. Потому что біздің, яғни әр адамның, бұл жарайды медициналық маман болсын, өзінің өмірі, өзінің денсаулығы бірінші кезекте тұру керек. Так, одан кейін қауіпсіздігімізге көз жеткіздік, бірінші қадам сол. Одан кейін науқастың қасына жақындап келеміз. Так, науқастың қасына келген соң отырамыз да, бірінші науқастың жағдайына баға береміз. Екінші қадам бұл науқастың есін анықтау. Есін анықтаған кезде енді ол қазір ес-түссіз жатыр ғой, бірақ ол әртүрлі жағдайда болуы мүмкін. Көз жеткізу үшін келесіде екі аяғынан ұстаңыздар. Сөйтіп жұлқылап, сізге не болды, мен естіп тұрсыз ба, атыңыз қандай деген секілді сұрақтар қою арқылы әрі есту қабілетін тексереміз, сөйлеу қабілетін и сөйлеген кезде қандай да бір реакция көрсете ме. Көзін ашуы мүмкін, қандай да бір қолын қимылдатуы мүмкін, аяғын қимылдатуы мүмкін. Бұның барлығы науқастың есі бар екендігін білдіреді, тек бұлыңғырланған немесе тежелген, яғни сапалы өзгеру ғана болуы мүмкін. Ал солай бізде науқас ес-түссіз жатқан кезде ғана жасалады. Яғни біз осындай сұрақтарды қойып, оған физикалық түрде әсер еткен кезде ешқандай реакция болмаса, онда науқас ес-түссіз деген сөз. Екінші бұл науқастың тынысын бағалау. Тынысын бағалау бұл көрем естен сезім бойынша. Яғни құлағымызды науқастың мұрнына жақындатамыз. Жақындатқан кезде біз құлағымызбен тынысын естуіміз керек. Немесе тыныс келген кезде құлақ теріс арқылы оны сезуіміз керек. Және қарап тұрған кезде визуалды түрде оның кеудесі қозғалып жатыр ма, соған қарап мән береміз. Наушниктер просто мен дауыс жақсы жазылу үшін киіп алдым. Шектеңіздер. Осылай көрем естен сезім бойынша тексереміз и тыныстың жоқ екендігіне толық көз жеткіземіз. Үшінші кезекте науқастың пульс анықтау. Бұл жерде енді науқас ес-түссіз жатса, қолдан пульс анықтау әрине мүмкін емес. Даже естен тану мысалы. Бұл клиника ойын болмай қойсын, бір естен тану секілді бір жағдайлар болған кезде де шок жағдайларында бұл пульс анықталмай өткен давление резко түсіп кетеді ғой. Сол себепті пульс ең жақсы анықталатын жер бұл ұйқы артериясынан тыңдаймыз. Қай жерден тыңдаймыз деген бұл шеміршек, қалқанша шеміршек тауып аласыздар. Соның төменгі жағынан, мына жерде бізде төс болғанда емізік деген бұлшық ет бар, мына жерде өтетін. Соның ішкі ырғынан тыңдайсыздар. Бірақ мөлшерден саусақтарыңызды 3 саусақ обычно қойып, немесе 2 саусақпен анықтауға тырысамыз. Пульс анықталмайды, яғни пульстың жоқ екеніне көз жеткіздік. Болды, науқас ес-түссіз, тынысы жоқ, пульс жоқ, бұл науқастың клиникалық өлім дамығанын көрсетеді. Кейде болып жатады, осы мысалы моменттердің барлығын бір уақытта анықтау деген бар. Яғни сразу мысалы қолыңызды қойып тұрып, тынысын тексересіз. Енді практикалық тұрғыдан кейбір мысалы лекторлар солай үйретеді. Бірақ бұл бастапқы кезде өте қиын болады. Себебі сізде бұл жерде қазір бірнеше сезім жүйеңіз жұмыс жасап жатыр да, сіз ақпаратты бірден қабылдай алмауыңыз мүмкін. Яғни пульспен тынысын тексеремін деп екеуін бір уақытта. Как екі кеменің басын ұстаған суға кетеді дейді ғой. Дәл сол секілді қиын болады. Сол себептен негізінен жеке жасап үйрене беріңіздер. Сол
яғни науқасқа клиникалық өлім деген диагноз қойдық, енді сразу жедел жәрдем шақыртамыз. Жедел жәрдем үшінші адамның көмегімен, яғни атын атап, түсін түстіп, просто жедел жәрдем шақырыңыздар деп айналаға айқайлауға болмайды. Себебі ол барлығы бір-біріне сеніп қалуы мүмкін, солай уақыт жоғалтуымыз мүмкін. Сол себепті мысалы ақ жейдедегі қызыл футболкадағы ер адам жедел жәрдемге шақырыңыз, науқаста клиникалық өлім дамығанын хабарлаңыз деген секілді айту керек. Бұл не үшін? Себебі ең бірінші кезекте сіз олай айту арқылы обычно адамдар қолданбайды, мысалы клиникалық өлім деген терминді обычно медицина білімі бар адамдар қолданады. Солай уже оған медициналық көмектің жедел жәрдемге дейінгі көмектің көрсетілуі болып жатқанын сіз ар жаққа хабарлайсыз. Әрі клиникалық өлім болғандықтан бұндай ситуацияларға жедел жәрдемдер неғұрлым ертерек келеді, 10 минутқа дейін тезірек келіп үлгеру керек. Солай екі баянды бір атасыз деген секілді ғой. Солай атын атап, түсін түстеп жедел жәрдем шақыртамыз. Одан кейін өзіміздің алғашқы жедел жәрдемге дейінгі көмегімізді бастаймыз. Жүрек өкпе реанимациясын. Ол үшін науқасты киімнен босатамыз және жүректің тікелей емес массажынан бастаймыз. Бұл сіздерде берген қадам бойынша айтқан кеуденің төменгі 3/1 бөлігі. Визуалды 3-ке бөлген кезде төменгі 3/1 бөлігіне жасаймыз. Бұл кезде төс сүйектің үстіне мына жердегі екі тенар және гипотенар деген осы екі жер алақан. Осы екі алақанның негізін орнатасыздар. Орнатқан кезде негізінен қай қолыңызға бойынша сол қолды бірінші орнатқан жөн. Мысалы мен сол қаймын. Мен сол қолды бірінші орнатамын. Екінші қолды осының үстіне құлып тәрізді былай бекітемін. Бекіткен кезде қолдар шынтақ буында бүгілмеу керек және кеудеге перпендикуляр орналасу керек 90 градус жасап. Орналасқан кезде аяқтарыңызды неғұрлым алшақ ашып, өздеріңізге тіреу ретінде пайдаланасыздар. Сол себепті ертең экзамен кезінде келген кездеріңізде көйлек, юбка киіп бермеңіз хорошо. Әсіресе әйел кісілері, қыздар қауымы. Себебі қиын болады, ыңғайсыз болады, и оғанда ертең экзаменаторларыңыз замечание айтуы мүмкін. Келесі орналастырдыңыздар және бірінші массаж ол кеуденің серпімділігін бағалау болады. Ситуацияда сізде мысалы үлкен әйел кісі берілген. Үлкен әйел кісілері сүйектері олар сығыныш болып келеді да. Сіз жалпы өмірлік ситуацияны бағалайық. Сізге қатты басып жіберсеңіз, бірінші бірден жаңағы бастаған кезде мына соның қабырға сүйекке сындырып жіберуіміз мүмкін. Біз оған неғұрлым аз травматикалық жағдай тудыруымыз керек. Жарайды кейде енді қабырғасы сынып кетуі мүмкін, алғашқы көмек көрсетіп жатырмыз. Қабырға сынған енді ол бітеледі деген сияқты нәрсе болады, чем өмірден озғанға қарағанда. Все равно біз аз травматикалық жағдай тудыруымыз керек. Сол себепті бірінші кеуденің серпімділігін анықтап аламыз, қай жерге дейін бара алады. Одан кейін сразу жүрек өкпе реанимациясын бастаймыз. Бұл кезде жүрек өкпе реанимациясының тереңдігі 5-6 см болу керек. Орташа кезде серпімділігі сақталған кезде кеуде қосының жиілігі минутына 100-120 дейді. Яғни біз массажда 30 рет жасаймыз ғой. 30 рет жасаған кезде сіз 30 рет массажда 15, ары кетсе 20 секундта жасап бітуіңіз керек деген сөз. Яғни жылдам әрі сапалы көрсету керек. Сол себепті дайындалған кезде, бастап кезде прям секундамен қойып қойыңыз. 30 рет сіз қанша уақытта бітесіз, сол қолыңызды жатып тастаңыз болады. Яғни келесі мысалы 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Осылай 15-20 секундтың ішінде сіз жасап үлгеруіңіз керек. Сөйтіп, массаж жасаған екен, сразу науқасқа жасанды тыныс беруге өтеміз. Бұл кезде науқастың басын әдістеп абайлап деген, яғни мойын құлаған кезде мүмкін мойнынан травма алуы мүмкін. Сондай травмалы кезде оны неғұрлым асқындырып жібермес үшін абайлап басын өзімізге қарап бұрып аламыз. Ауыз қуысын ашып, егер шүберегіміз болса шүберекпен немесе киімнің ішкі бетімен бір реттік былай сүртіп
тазалау жұмысын жүргіземіз. Бұл жаңа аспирацияны алдын алу, яғни тыныс жолдарына қақырық немесе асқазанның бөлінісі түсіп кетпеу үшін ауыз қуысын тазартып аламыз. Бұдан кейін қайтадан басын тік көтереміз. Оң қолымызбен мойнның астына саламыз, сол қолымызды маңдайына қоямыз и басты осылай иеміз. Енді кейде сафаровщиктер осыны айтып жатады. Бұл не үшін? Яғни біз білеміз, жұтқыншақта ас қорытумен тыныс алу жүйесі қиылысады, дұрыс па? Сол кезде ауыз қуысымен тікелей тыныс алу жүйесі байланысатын үшін осылай мойын көтеру керек. Мойын көтерген кезде осылай көтердік, кейін оң қолымызды аламыз, сол қолымызды жібермейміз. Оң қолымызбен иегін ұстап, бас бармақ және сұқ саусақпен алға итеріп ашамыз. Сол қолымыздың бас бармағы мен сұқ саусағын мұрнын қысамыз да, осылай осы кезде 2 рет жасанды тыныс береміз. Бұл кезде бар болса қорғаныс маскасын немесе қандай да бір салфетканы қолдансаңыздар болады, егер ауа өтуіне сенімді болсаңыздар. 2 рет дем берген соң басын жібереміз. Бұл кезде ауыз қуысын полностью жабу керек және мұрынмен дем алып, ауызбен дем шығарамыз. Ауызбен ауыз жанасып тұр ғой, өзіңіз мұрынмен дем аласыз да, ауызбен шығарасыз. Сол 2 рет дем береміз. И осы циклды біз 5 рет қайталаймыз. Мысалы 1 рет жасадық қой, қайта массаж, жасанды тыныс беру, массаж, жасанды тыныс беру, массаж, жасанды тыныс беру және 5-ші рет массаж, жасанды тыныс беру. Осы біткеннен кейін біз қайта науқас есін жимай баға береміз. Мені естіп тұрсыз ба? Сразу тынысын көреміз, пульсын тексереміз. Егер жоқ болса әлі де, онда жедел жәрдем келгенше қайталай береміз. Тағы 5 рет жасаймыз, баға береміз. Қайтадан 5 рет жасаймыз, баға береміз. Уже 2-ші жасалған кезде скорый келіп қалу керек. Ал егер де сіз жедел жәрдем шақыруға мүмкіндігіңіз болмағанда, алыс бір шалғай жерде жүресіз. Бұндай кезде де бұл СЛР негізі 30 минутқа дейін жалғасу керек. 30 минутқа дейін адам өмірін құтқарып қалуға шансы бар деген секілді. Сонда медициналық ұстаным бар, сол сияқты СЛР бізде жарты сағатқа дейін жасалады. Науқасты көрген сәттен бастап. Одан кейін танып бардық. Ал егер болды, тыныс пайда болды, скорый келген жоқ, бірақ науқас уже жайлап есін жиып бастады. Кішкене аяқ қолдарын қимылдатып, немесе бір дыбыстар шығарып, науқас есін жиған кезде, пульс пен тынысы пайда болған кезде, онда аласыздар да науқастың біз оң жағына келіп отырмыз, соғанда оң қолын алып бас жағына қоямыз. Одан кейін сол аяғын тізе буында, жамбас буында бөлемізде өзімізге қарап жатқызамыз. Жатқызған кезде осылай жатқызып, бұл әрі жүрекке нагрузка аз түсуі, солай жүрек жиылған кезде қанды дұрыс айдай алу үшін және тыныс алу жолдарының аспирациясының сақтану үшін осылай жатқызып, жедел жәрдем келгенше күтеміз. Осымен қадам бітеді. Енді жасап көреміз. Экзаменге кірген кезде сіздер өзіңізді экзаменаторға таныстырасыздар, науқас ес-түссіз болғандықтан оны таныстыра рұқсат алып, онда ештеңе қажеті жоқ. 5 ситуациялық есепті оқисыздар. Аурухана мысалы аптеканы жөндеп қойған кезде сіз жерде жатқан егде жастағы әйелдің ес-түссіз жатқанын көрдіңіз, сіз және өтіп бара жатқан фельдшер маманысыз, сіз алғашқы көмек көрсетіңіз дейді. Бастаңыз дейді. Бастайық. Мен науқас айналасындағы кеңістіктің өзіме қауіпсіз екеніне көз жеткіздім. Бұл жерде менің денсаулығым және өміріме қауіпті ештеңе анықталмайды. Науқастың жанына жақындап келемін. Сіз мені естіп тұрсыз ба? Сізге не болды? Есіміңіз кім? Көзіңізді ашыңыз. Науқас ес-түссіз. Науқастың тынысын анықтаймын. Тынысы анықталмайды. Пульсы анықтаймын. Пульсы анықталмайды. Науқасты клиникалық өлім екеніне көз жеткіздім. Ақ-жедедегі ер адам, дереу жедел жәрдемге хабарласыңыз. Науқасты клиникалық өлім дамығанын хабарлаңыз. Науқасты киімнен босатамын, кеуденің серпімділігін анықтап алдым.
массажды бастаймын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Науқастың ауыз қуысын ашып тазартып аламын. Сілекей қатқақтан. Одан кейін тыныс алу жолдарын ашамын. Және 2 рет жасанды тыныс беремін. Қайтадан массаж бастаймын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 7, 8, 9, 30. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2. 5-ci cikl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2. Siz meni eshitib turibsiz ba? Ko'zingizni ochingiz. Tins aniqtaladi. Puls aniqtaladi. Nafas esini jiydi. Оны оң қырына қарап жатқызамын. Оң қолын басым астына қоямын, сол аяғын тізе және шынтақ орта бүгіп, өзіме қарай бұрып, жедел жәрдем келгенше осы қалыпта науқастың қауіпсіздігіне көз жеткізіп, науқастың жағдайын бағалап отырамын. Жүз тапсырасыздар. Так, бұл жерде 5 рет жасауға тырыссаңыздар, экзаменатор тоқтама, то есть тоқта дегенше жасай беріңіздер, потому что кейбір экзаменаторлар неге сен жасамадың, жасауың керек еді ғой деп те, как айтып, сондай ситуация болуы мүмкін енді. Әртүрлі экзаменаторлар әртүрлі қарайды. Біреулер енді сіздің шама шарқыңыз қай жерге дейін жетеді, сіз жасай аласыз ба, оны шын өмірде соған да қатты мән беруі мүмкін де. Сол себепті экзаменатор тоқта демейінше жасай беріңіздер, потому что ол қадам бойынша сіздерде бар. 5 рет 5 цикл жасауларыңыз керек, 5 цикл жасай беріңіздер. Кейін қосымша сұрақтар қоюы мүмкін. Егер сен тексерген кезде анықтамай сен не істейсің? Жедел жәрдем келгенше қайтадан 5 цикл жасап, 5 циклден соң қайтадан баға беру. Екінші попыткадан соң әлі де жоқ болса, үшінші попытканы бастаймын деп айтасыздар. Қаншалықты ұзақ болады десе, жарты сағатта жауап бересіздер. Және қашанға дейін жасайсың? Жедел жәрдем келгенге дейін. Жедел жәрдем келген кезде сразу науқасты жедел жәрдемге тапсырамыз. Солай өзіміздің мойнымыздан жауапкершілікті түсіреміз. Осы